Бейжіңде қазақ жастарының кезекті құрылтайы өтті. Білім және ғылым министрлігі мен халықаралық бағдарламалар орталығының бастамасымен бұл жиын биыл үшінші рет ұйымдастырылып отыр. Басқосудың мақсаты Қытайда жалпы шетелде білім алушы қазақстандық студенттерге ортақ ақпараттық алаң құру. Халықаралық бағдарламалар орталығы мен Қытайдағы қазақстандық студенттер ассоциациясының ұсынысымен жыл сайын құрылтай өткізіледі. Бұл шараның басты мақсаты шетелдегі жастарды бірлікке, ұйымшылдыққа шақырып, патриоттыққа тәрбиелеу болып табылады. Жастарымыз жырақта жүргенде жиі ұшырасатын мәселелер мен өздерін толғандыратын ойларын аталмыш жиында ашық талқылайды. Қытайда білім алатын шетелдік студенттер арасында қазақстандықтар ең белсенді ұйымшыл студенттер санатында. Қазіргі таңда Қытай Халық Республикасында 11200-ге тақау біздің қазақстандық жастар студенттер оқып жатыр. Студенттер осы Қытай елінде осы білім саласында өте жақсы көрсеткіштер жасап жатыр. Беделдері жыл сайын артып, сонда жақсы болып келеді. Жылда құрылтайға Қытайдың 5 қаласынан студенттер келетін болса, биыл екі есе көбейді. Яғни құрылтайдың мәртебесі артты, ауқымы ұлғайды. Ал елімдеп жүрген ергезек жастардың қатары толыға түсті. 2050 стратегия жолдауында студенттердің жастарға көп көңіл бөлуде. Сол себептен осында құрылтайда жиі-жиі өтуіне үміттенемін. Бір себебі әрбір студенттің жүрегінде патриоттық сезім оятады. Құрылтай маған өте үлкен әсер қалдырды. Лайым қазақ бауырларым бас бірлігі ешқашан тарамай, жылдан жылға мәртебесі аса берсін. Басқосуда Қазақстан 2050 стратегиясын іске асыру, жастар саясаты, білім сапасын арттыру секілді өзекті мәселелер талқыланды. Студенттік ұйым жетекшілері өзара ықпалдастық жөніндегі меморандумға қол қойды. Жиын соңында Қытайда оқып жүріп отау құрған студенттің айқын есімді тұңғыш перзентінің тұсауы кесілді. Тай-тай басқан сәбиге де студенттердің жас ұйымына да құтты болсын деп тілек айтылды. Дәурен Бауыржанұлы, Мұратбек Алмасхан, ұлттық арна, Бейжің.